Бүгін шағын және орта бизнестің өкілдері кәсіптерін қорғап, баспасөз мәслихатын өткізді. Кезінде аялдамалардағы дүңгіршектерді ашуға үгіттеген Алматы әкімшілігі енді шаһардың келбетіне нұқсан келтіреді деген желеумен ысырып жатыр, дейді кәсіпкерлер. Мы вложили душу, силы, время. Біз жанымызды салып тер төктік, қаншама уақыт жұмсадық. Ендік жерде неге бар тапқан таянғанымызды алпауыттарға бере салуымыз керек. Как я считаю, ну неужели им недостаточно своих активов, пассивов? Қазірге дейін 300-дей сауда кешені сүрілген. Жыл соңына дейін қалған 200-дейінің көзі жойылмақ екен. Яғни мыңға тарта орта және шағын кәсіп өкілінің жұмыссыз қалу қаупі тұр. Сүрілген дүңгіршектердің орнына осы заманға сай жарнамалық сауда желілері бой көтеруде. Жаңа дүкендер болса, кезінде тендерді ұтып алған АО РТС ДК компаниясына тиесілі екен. Ал олардың артында министрлер кабинетіндегі екі мықты орынтақ иелері тұрған көрінеді. Совладельцами этой компании являются РТС Деко акционерлік қоғамының қос иесі екі министр. Олар Қаппаров және Досаев. Күшіміз тең емес. Шамамыздың жетпейтіні түсінікті. Вот, и мы мало что можем сделать в этой ситуации. Мемлекеттік шенеуніктердің жеке кәсіппен айналысуына заңмен тыйым салынғанына қарамастан, кәсіпкерлер әділет табатынына сенімсіз. Ал шын мәнісінде аялдамада сауда орындары керек пе деген сұрақ төңірегінде қала тұрғындарының пікірі екіге жарылады. Егер лицензия болса, санитарный дәрінің нормасы болса, әрине екен, әсіресе мынау студент балдарға жақсы да. Во-первых, вносят беспорядок и грязь. Во-вторых, я не употребляю такое, поэтому мне и не надо это. Ал бүгінде кәсібін ашу үшін БТА банкінен 35 мың ақыш долларын алып, оны уақытсында қайтар алмаған Алтыншаш Иманбаева үйінен де айырылған. Енді оның қыруар қаражат салынған дүкені жермен жексен болмақ. Бір литр сүт алу үшін екі астановка төмен жүру керек, или екі астановка жоғары жүру керек. Мына жерде вообще мәгезім жоқ. Үкіметке алақан жаймай, өз күнімізді өзіміз көріп отырған бізге қала әкімшілігі жер телімін өздері берді. Неге енді өздерінің шешімдеріне кереғар әрекет етуде деп түсіне алмай әлек. Барахолка атанып кеткен қарабазардағы өртте орта бизнесті тұралатып тастаудың бір себебіндей көреді кәсіпкерлер.